Сен үй жинайсың ба? Арман бұл сөзді естігенде жүрегі өте қалды. Қалтасында бар болғаны 300 теңге қалған. Таңертеңнен бері Алматының үлкен көшелерін шарлап, 15 жерге жұмыс сұрады. Бірі тәжірибе сұрады, бірі диплом сұрады. Енді бірі мүлде сөйлеспестен шығарып салды. Ал дәл қазір қарсы алдында тұрған орта жастағы әйелдің аузынан шыққан осы бір сөз, оның тағдырын мүлде басқа арнаға бұратынын Арман әлі білмейтін. Арман 18-ге жаңа толған еді. Ол Жамбыл облысындағы шағын ауылда өсті. Әкесі өмір бойы трактор айдады. Анасы мектепте еден жуушы болып еңбек ететін. Арман мектепті жақсы аяқтады. Арманы Алматыға келіп оқу, жақсы маман болу, ата-анасын жоқшылықтан шығару. Бірақ ÖBT-дан қалаған ұпайын жинай алмады. Ауылда қалып қойғысы келмеді. Балам, бір жыл дайындалсаңшы, деді анасы. Жоқ, мама, мен уақыт жоғалтқым келмейді. Алматыға барып жұмыс істеймін. Әкесі үнсіз ғана ескі әмияннан бүктелген ақшаларын шығарып берді. Барымыз осы, балам. Барлығы 28 000 теңге. Сол ақша Арманның жаңа өмірге шығар билеті болды. Алматыға келген күні оның армандаған өмірі басталмады. Керісінше, автовокзалдың жанындағы арзан хостелге орналасты. Бір күн өтті, 2 күн өтті. 3-ші күні қалтасындағы ақша азая бастады. 4-ші күні таңғы ас ішпеді. 5-ші күні тек бір бөлке нан мен су алды. Ал 6-ші күні ол қорқынышты шындықты түсінді. Ақша таусылып бара жатыр еді. Жұмыс іздеумен күн сайын қала кезеді. Құрылысқа барды. Жассың, тәжірибен жоқ. Дүкенге кірді. Вакансия жабық. Кафеге кірді. Курьер керек емес. Қоймаға барды. Ертең кел. Ертең барса, орын толық қалды. Күн сайын бір жауап. Жоқ, керек емес. Қоңырау шаламыз. Бірақ ешкім хабарласпады. 7-ші күні Арман автобусқа да ақша қимай жаяу жүрді. Қаладағы әдемі үйлерге қарап келеді. Осындай үйде тұратын адамдар қалай байыды екен деп ойлады. Сол кезде көзі көп қабатты үйдің алдында тұрған тазалық көрігіне түсті. 2 әйел үлкен қаптарды шығарып жүр екен. Біреуі күрсініп, бүгін тағы 3 пәтер қалды. Екіншісі, үй жинайтын адам жетіспейді. Арман еріксіз тоқтап қалды, бірақ жақындай алмады. Еркек адам үй жинай ма? Ішіндегі намысы жібермеді. Кешке қарай қалтасын ақтарды. 300 теңге. Бар болғаны 300. Ол аялдамадағы орындыққа отырып қалды. Көзінен еріксіз жас шықты. Алғаш рет туған ауылы есіне түсті. Анасының «Аш қалма балам» деген сөзі құлағында жаңғырып тұрды. Сол кезде телефон шырылдады. Анасы екен. «Балам, жағдайың қалай?» Арман өтірік күліп жауап берді. «Жақсы бәрі, жұмыста таттым. Құдайға шүкір, аш жүрме». Телефон тұтқасы жабылған соң ғана Арманның жанары жасқа толды. Өмірінде бірінші рет ата-анасына өтірік айтты. Келесі күні тағы жұмыс іздеп жүріп, элиталы тұрғын үй кешеніне келді. Дәл кіреберісте қолында шелек пен шаң сорғышы бар 40-тар шамасындағы әйел бір жігітпен ұрсып тұр екен. «Келмей қойсаң, ертеңнен бастап жұмысқа шықпа». Жігіт иығын қиған еткізіп кетіп қалды. Әйел басын ұстап тұрып қалды. Арман үндемей өтіп бара жатқан. Бірақ әйел кенет оған қарап: «Ей, інім!» Арман тоқтады. «Е? Жұмыс іздеп жүр?» «Е». Әйел бір сәт ойланып тұрды да: «Елді мейін жинай аласың ба?» Арманның жүрегі тарс ете қалды. Ол өмірінде ешқашан бөтен адамның иін жинап көрмеген. Бірақ қалтасындағы соңғы 300 теңге көз алдына келді. Арман терең дем алып: «Жасаймын, тек үйретіңізші», деді. Ал дәл сол сәтте ол қарапайым ғана осы жұмыстың бір күні өзін миллионер ететін алғашқы қадам екенін мүлде білмейтін еді. Солай жалғастырып жазуға болады. Арман әйелдің соңынан еріп 12-ші қабаттағы кең пәтерге кірді. Есікті ашқан үй иесі жас жігіт екен. Үстінде қымбат киім, қолында телефон. Ол Арманға жоғарыдан темен қарап алды. «Мынау ма жинайтын адам?» деді қабағын тиіп. Әйел қысылып: «Е, бүгін басқа адам табылмады. Жұмысты істеп береді». Үй иесі Арманға тағы бір түрлі қарады. «Жігіт болып үй жинайсың ба?» Бұл сөз Арманның жүрегіне ауыр тиді. Беті ду ете қалды. Бір сәт сыртқа шығып кеткісі келді, бірақ қалтасындағы 300 теңге есіне түсті. Ауылдағы анасы есіне түсті. Әкесінің үнсіз берген ақшасы есіне түсті. Арман жұтынып алды да: «Е, жинаймын. Жұмыс болса болды», деді жай ғана. Үй иесі мырс етті: «Жарайды, бірақ таза болсын». Пәтер үлкен еді. Ас үй шашылып жатыр. Қонақ бөлмеде қораптар, киімдер, шаң басқан үстелдер. Жуынатын бөлмеде көптен бері дұрыс тазаланбаған сияқты. Арман қолына қолғап киді.
Алғашында не істерін білмей абдырап қалды. Бірақ қасындағы әйел оған бәрін көрсетті. Мына жерден баста. Алдымен қоқысты шығар. Сосын шаң сүрт. Еденді соңынан жуасын. Арман басын изеді. Сол күн оның өміріндегі ең ауыр күндердің бірі болды. Ол қоқыс шығарды. Еден жуды. Терезе сүртті. Ас үйдегі май сіңген пешті тазалады. Жуынатын бөлмені ысқылады. Қолдары ауырып кетті. Белін жаза алмай қалды. Бірақ тоқтамады. Мен ұялмаймын. Мен ұрлық істеп жатқан жоқпын. Мен еңбек етіп жатырмын, деді ол ішінен. Бірнеше сағаттан кейін пәтер адам танымастай өзгерді. Үйдің іші жарқырап қалды. Үй иесі бөлмелерді аралап қарап шықты. Бұл жолы оның көзқарасы бақаша еді. Жаман емес екен, деді ол таңғалып. Арман үнсіз тұрды. Әйел сөмкесінен ақша шығарып, Арманның қолына ұстатты. Міне, бүгінгі еңбегің 15 000 теңге. Арман ақшаны көргенде сенбей қалды. 15 000 теңге. Ол үшін бұл өте көп ақша еді. Таңертең қалтасында 300 теңге ғана болса, кешке қолында 15 000 теңге тұрды. Арман ақшаны алақанына қысып ұстап, көзі күрімдеп кетті. Рахмет, деді дауысы дірілдеп. Сыртқа шыққанда Алматының кешкі шамдары жанып тұрған еді. Арман алғаш рет бұл қалада аш қалмайтынын сезді. Ол сол 15 000 теңгеге қарап тұрып, бәлкім менің жолым осы жерден басталатын шығар, деді ішінен. Сол түні Арман арзан асханадан ыстық тамақ ішті. Сорпаның буы бетіне тигенде көзіне жас келді. Бұл жай ғана тамақ емес еді. Бұл оның өз еңбегімен тапқан алғашқы жеңісі еді. Арман ертеңіне таңертең ерте тұрды. Кеше тапқан 15 000 теңгені қайта санап қойды. Ақшаның иісі де, салмағы да оған ерекше сезінді. Бірақ ол қуаныш қалданып жатпады. Бұл ақша 2-3 күнге ғана жетеді. Егер тоқтап қалсам, тағы аш қалам, деп ойлады. Сөйтіп кеше жұмыс тауып берген әйелді іздеп, сол тұрғын үй кешеніне қайта барды. Әйел кіреберісте бір қап заттарды көтеріп келе жатыр екен. Апай, сәлеметсіз бе? Деді Арман асығып. Әйел бұрылып қарады. О, кешегі бала, қалайсың? Арман ұялып күлімсіреді. Жақсымын, кешегі ақшаға тамақ ішіп хостелге төлеп қойдым. Рахмет сізге. Әйел жылы жымиды. Еңбегің ғой балам. Арман бір сәт үндемей тұрды да батылданып. Апай, тағы жинайтын үй бар ма? Кез келген жұмысты істеймін, ұялмаймын, тек жұмыс болса болды, деді. Әйел оның жүзіне ұзақ қарады. Кеше ғана қысылып тұрған ауыл баласының көзінде бүгін басқа от бар еді. Бар, деді әйел ақырын ғана. Бірақ оңай емес. Бір үй бар, үлкен үй. Иесі өте талапшыл әйел. Бұрын барғандардың бәрін жақтырмай қайтарып жіберген. Арман ойланбастан барам деді. Шаршап қалмайсың ба? Шаршасам да істеймін. Әйел басын изеді. Жарайды. Онда бүгін түстен кейін барамыз. Бірақ есінде болсын Арман. Бұл жұмыста ең бастысы тазалық қана емес, сенім керек. Адамдар сені үйіне кіргізеді. Сол сенімді жоғалтпа. Арман бұл сөзді жүрегіне түйіп алды. Түсіндім апай. Мен ешкімнің сенімін жерге қаратпаймын. Әйел телефонын алып біреуге хабарласты. Сәлеметсіз бе, Гүлмира ханым? Кеше айтқан бала бар. Иә, жас жігіт, бірақ жұмысы таза. Бір рет көріміз. Арман оның жанында үнсіз тұрды. Жүрегі қатты соғып кетті. Кеше бір үй жинап 15 000 тапты. Ал бүгін алдына екінші есік ашылғалы тұр еді. Ол сол сәтте түсінді. Кейде адамның бағы үлкен қызметтен емес, ешкім істегісі келмейтін қарапайым жұмыстан басталады. Арман келесі күні таңғы сағат 7-де Гүлмира апаймен бірге тағы бір мекенжайға келді. Бұл жолы үй емес, нағыз зәулім сарай сияқты еді. 3 қабатты, ауласы кең, гараждың өзінде 2 қымбат көлік тұр. Үйдің есігін орта жастағы әйел ашты. Үстінен төмен қарап шықты. Мына жігіт пе? Иә, өте еңбекқор бала, деді Гүлмира апай. Әйел ештеңе деместен. Жарайды, үйдің бәрін тазалайсыңдар. Кешке дейін бітуі керек, деді де ішке кіріп кетті. Тіпті сәлеметсіз бе де демеді. Арман жұмысқа бірден кірісті. Алдымен барлық бөлмелердің шанын сұртты. Сосын үлкен дивандарды жылжытты. Ауыр үстелдерді көтерді. Жиналып қалған қоқыстарды үлкен қаптарға толтырды. Үйдің артындағы қоймаға шыққанда ескі заттар иіліп жатқанын көрді. Сынған орындықтар, ескі қораптар, пайдаланылмайтын тұрмыстық техникалар, барлығын реттеп, керексіздерін сыртқа шығарды. Күн көтерілген сайын жұмыста ауырлай берді. Аулада 5 үлкен кілем жатыр екен. Үй иесі сыртқа шығып, мыналарды да қағып тазалаңдар деді. Арман жалғыз өзі әр кілемді иығына салып көтерді. Қатты шаң бұрқырап аспанға көтерілді. Ол жөтеліп қалса да тоқтамады.
Қолының алақаны қызарып, күйіп кеткендей болды. Арқасы сырқырап ауырды. Бірақ әр кілемді мұқият тазалап шықты. Түс болды. Ас үйден жаңа піскен тамақтың иісі аңқып тұрды. Үй иелері дастархан басына жайғасты. Балалары күліп тамақ ішіп отыр. Арман сырттағы шүмектен су ішіп тұрды. Қарны ашып бара жатты. Таңертеңнен бері аузына ештеңе салмаған. Бір сәт, мүмкін шақыратын шығар деп күтті. Ешкім шақырмады. Гүлмира апайдан демеді. Өйткені мұндай үйлерде жұмысшыларға тамақ берілмейтінін ол бұрыннан білетін. Арман тағы да су ішті. Су ғана. Сөйтіп қайта жұмысын жалғастырды. Күн батуға жақындағанда ғана үйдің соңғы бөлмесін аяқтады. Үйдің іші жарқырап кетті. Керезелер айнадай болды. Еденнен адамның бейнесі көрінетіндей. Аула да таптаза. Қоқыстың ізі де қалмаған. Үй иесі барлық бөлмені үнсіз аралап шықты. Бір шкафтың үстін саусағымен сипап көрді. Терезені қарады. Кілемдерді тексерді. Сосын сөмкесінен ақша шығарып Арманға созды. Міне, Арман ақшаны алды. 30 000 теңге. Ол үшін бұл өте үлкен ақша еді. Бірақ Арман ақшадан бұрын басқа бір нәрсені күтіп тұрды. Жарайсың. Рахмет. Еңбегіңе рахмет, балам. Осы сөздердің біреуін ғана естігісі келді. Үй иесі болса бұрылып кетті. Есікті жапқанда жарықты өшіріп шығыңдар деді де, жоғары қабатқа көтеріліп кетті. Болды. Бар болған сол. Арман ақшаны қалтасына салды. Жүрегінде бір түрлі бос сезім пайда болды. Ол сыртқа шыққанда, Гүлмира апай оның үнсіз келе жатқанын байқап, «Не болды, балам? Ақшаны толық бермеді ме?» Арман басын шайқады. «Жоқ, ақшаны толық берді. Онда неге көңілің түсіп кетті?» Арман аз үнсіз жүрді де, жай ғана күлімсіреді. «Білесіз бе, апай, мен бүгін 30 000 теңге таптым. Бірақ сол ақшадан да қатты бір ауыз сөзді күттім». «Қандай сөз?» «Рахмет» деген. Бір күн бойы бар күшімді салып жұмыс істедім. Қарным ашты. Су ғана ішіп жүрдім. Бірақ кетерде рахмет деген бір ауыз сөз айтса, бүгінгі шаршағанымның бәрін ұмытар едім. Гүлмира апай тоқтап қалды. Ол Арманның иығынан ақырын қағып, «Мен саған айтайын, балам. Рахмет. Еңбегің адал болды. Сенен жақсы азамат шығады». Арман үндемей күлімсіреді. Көзіне жас үйірілді. Сол бір қарапайым сөз оның жүрегін 30 000 теңгеден де артық жылытып жіберді. Кешке Арман хостелге әрең жетті. Аяқтары дірілдеп тұр. Қолдары шаңнан, судан әбден тілім-тілім болып кеткен. Бірақ қалтасында 30 000 теңге бар еді. Ол төсеуіне отырды да, ақшаны алдына қойып ұзақ қарап отырды. Сосын ойланбастан телефонын алып, анасының картасына 20 000 теңге аударып жіберді. Бірнеше минуттан кейін анасы қоңырау шалды. «Арман, балам, бұл не ақша?» Арман жымиып қойды. «Анашым, өзім жібердім». «Қайдан таптың? Не істеп жүрсің? Біреулер алдап жүрген жоқ па? Ауыр жұмыс істеп жүрген жоқсың ба?» деді анасы уайымдап. Арман анасының даусынан қорқынышты да, мейірімді де сезді. «Ана, уайымдамаңызшы. Мен жақсы жұмыс таптым. Адал жұмыс. Бәрі жақсы». «Рас айтасың ба, балам?» «Рас, ана. Өз еңбегіммен таптым. Сіздерге көмектескім келді». Телефонның арғы жағында анасы үнсіз қалды. Сосын даусы дірілдеп, «Рахмет, жаным. Құдай саған күш берсін. Әкең екеуміз сені мақтан тұтамыз» деді. Арманның жүрегі елжіреп кетті. Күні бойы естімей кеткен бір ауыз сөзді ол ақыры естіді. «Рахмет». Бірақ бұл жолы ол сөзді ең қымбат адамнан естіді. Сол сәтте Арман түсінді. Ақшаның қуанышы бөлек, ал ананның ақ батасы мен рахметі адамның шаршаған жанын қайта тірілтеді екен. Ол телефонды қойып, терезеден Алматының жарығына қарап ұзақ отырды. «Мен әлі сіздерді жақсы өмірге жеткіземін, ана», деді ақырын ғана. Сол күннен кейін Арман елді үйін жинап, аз-аздан ақша таба бастады. Бір күні 15 000, бір күні 20 000, кейде 30 000. Әр тапқан ақшасына балаша қуанды. Қарны тоқ жүрді. Хостелдің ақысын уақытында төледі. Анасына да анда-санда ақша салттырды. Бірақ Арманның бір үлкен қиындығы бар еді. Ол орысша мүлде білмейтін. Ауылда бәрі қазақша сөйлейтін. Мектепте де орыс тіліне қатты мән бермеген. Алматыға келгенде ғана орыс тілін білмеудің қандай қиын екенін түсіне бастады. Бір күні Гүлмира апай оған жаңа мекен-жай берді. «Бұл үйдің иелері орыс кісілер. Жақсылап жинасаң, ақысын береді» деді. Арман басын изеді. «Жарайды, апай, барам». Ол ішінен қобалжыды, бірақ
Жұмыс керек, ақша керек. Амал жоқ еді. Пәтерге кіргенде есікті сары шашты әйел ашты. Жанында күйеуі тұр екен. Әйел тез-тез орысша сөйлей бастады. Вот здесь убери, потом кухня, потом ванная. Понял? Арман оның сөздерінің жартысында түсінбеді. Тек кухня, ванная деген сөздерді ғана шамалады. Иә, деді қысылып. Әйел күйеуіне қарап күліп жіберді. Он вообще понимает? Күйеуі де мырс етті. Арман олардың өзіне күлгенін сезді. Беті қызарып кетті, бірақ үндемеді. Ол жұмысқа кірісті. Ас үйді жинады, еденді жуды, терезенің алдын сыртты. Бірақ үй иелері айтқан кейбір нәрсені дұрыс түсінбеген еді. Әйел бірнеше рет келіп ашуланып сөйледі. Мет, не так? Я сказала, сначала шкафа, потом пол. Арман абдырап қалды. Кешіріңіз, түсінбедім. Әйел тағы күлді. Он ничего не понимает. Как с ним работать? Бұл сөз Арманға пышақтай тиді. Ол бір күн бойы тырысты. Қолынан келгеннің бәрін жасады. Бірақ олардың көңілінен шыға алмады. Кешке қарай Арман шаршаттырды. Киімі шаң, қолы ауырған, іші аш. Сонда да ол ақысын күтіп, есік алдында үнсіз тұрды. Үй иесі әйел қабағын түйіп шықты. Мы не будем платить полностью. Ты ничего не понял. Сделал не то. Арман түсінбей қалды. Ақша, жұмыс істедім ғой. Әйел қолын сілтеді. Нет, плохо, очень плохо. Күйеуі де. Иди, в следующий раз учи русский, деді. Олар есікті жауып тастады. Арман дәлізде қатып қалды. Бір күндік еңбегінің ақысы берілмеді. Таңнан кешке дейін істеген жұмысы бір тиынға бағаланбады. Ол хостелге жаяу қайтты. Автобусқа мінуге де зауқы болмады. Көшедегі адамдар күліп сөйлесіп өтіп жатыр. Ал Арманның ішінен бір нәрсе сынып кеткендей еді. Неге мен орысша білмеймін? Неге түсінбедім? Неге өз ағымды сұрай алмадым? Ол өзіне қатты ашуланды. Көзінің алдына анасы келді. Балам, бәрі жақсы ма деп сұраса, не дейді? Жақсы дейме тағы да. Хостелге келгенде төсебіне отырды да, басын ұстап ұзақ отырды. Қолдары дірілдеп тұрды. Бұл жолы ол шаршағаннан емес, қорланғаннан қиналды. Бір күн бойы істеген еңбегінің ақысы жоқ. Бір ауыз жылы сөз жоқ. Тіпті адам сияқты түсіндіруге тырысқан ешкім жоқ. Сол түні Арман өзіне уәде берді. Мен орысша үйренемін. Енді ешкім мені түсінбейді деп менсінбей қарамайды. Енді ешкім менің ақымды жеп кетпейді. Ол көзіндегі жасты сыртты. Өйткені бүгінгі қорлық оның еңсесін түсірмеді. Керісінше, жүрегінде жаңа бір от жақты. Сол күннен кейін Арман өзгерді. Ол бұрынғыдай тек жұмыс істеп қана жүре бермеді. Кешке хостелге келген соң шаршап құлағысы келсе де, телефонын алып, орысша сөздер жаттай бастады. Здравствуйте. Я уберу. Что нужно сделать? Покажите, пожалуйста. Оплата сколько будет? Спасибо. Алғашында тілі келмеді. Өзіне өзі күліп те алды. Бірақ тоқтамады. Күндіз елдің үйін жинады. Түнде орысша үйренді. Арман барған үйлер әртүрлі еді. Біреулер жылы қарсы алды. Біреулер жақтырмай қарады. Кейбір бай үйлердің балалары оны көріп мысқылдап күлетін. Мама, это уборщик? Он такой молодой. Парень пол моет? Арман бәрін естіді. Түсінбеген күндері ауыр тимейтін. Ал орысша түсіне бастаған сайын, олардың мысқылы жүрегіне қадала бастады. Бірақ ол басын көтеріп қарамайтын, үндемей жұмысын істей беретін. Себебі оның мақсаты бар еді. Алғашқы мақсаты аш қалмау болатын. Кейін анасына ақша жіберу болды. Енді бір күні өз үйін алу, әке шешесін қалаға келу, ешкімге шалтақтамау болды. Мақсаты көбейген сайын Арманның штамы да көбейе берді. Бір күні кешке әкесі қоңырау шалды. Балам, мен Алматыға баратын болдым. Арман орнынан атып тұрды. Қашан, әке? Ертең пойызға отырам. Бір шаруамен барамын. Сені де көріп қайтайын дедім. Арманның жүрегі дүрсілдеп кетті. Қуанды. Бірақ бірден қорықты. Әкесі оның хостелде тұратынын білмейтін. Анасы да білмейтін. Олар Арманды Алматыда жақсы жұмыс істеп, жақсы жерде тұрып жүр деп ойлайтын. Арман телефонды қойған соң ұзақ ойланып отырды. Хостелдің тар бөлмесіне қарады. Бір бөлмеде 6 адам. Бір бұрышта ескі сөмкесі. Төсегінің жанында тозған аяқ киімі. Әкем мұны көрсе, жүрек ауырады деп ойлады. Сол түні Арман шешім қабылдады.
Келесі күні ол жинаған ақшасының бір бөлігін алып, 3 күнге бір бөлмелі пәтер жалдады. Пәтер үлкен емес еді, бірақ таза, жарық. Терезесінен қала көрінеді. Арман кірген бойда өзі тазалап шықты. Еденін жуды, терезесін сүртті, ас үйді реттеді. Дүкеннен нан, шай, сүт, май алды. Әкесіне арнап дастархан жайды. Өзінің 2-3 киімін әкеліп шкафқа іліп қойды. Бәрі шынайы көрінгенін қалады. Бірақ жүрегінің түбінде бір ауырлық тұрды. Мен әкемді алдап жүрмін бе? Келесі күні вокзалға ерте барды. Пойыз тоқтағанда адамдардың арасынан әкесін бірден таныды. Қолында ескі қара сөмкесі бар. Басында қара кепка. Беті күнге күйген. Арман жүгіріп барып құшақтай алды. Әке! Әкесі баласын көріп мәз болып қалды. О, жібіт болып кетіпсің ғой балам. Арман күліп тұрса да көзіне жас келді. Ол әкесінің сөмкесін алып, жүрміз, үйге барайық деді. Үйің бар ма? Деді әкесі таңғалып. Арман сәл кідірді. Я, бір бөлмелі пәтерде тұрып жатамын. Әкесінің жүзі жарқ ете қалды. Бәрекелді. Алматыға бекер келмепсің ғой балам. Пәтерге кіргенде әкесі аяқ киімін шешіп, жан-жағына таңдана қарады. Жақсы екен балам, тап-таза, жарық екен. Қаланың ортасына да жақын сияқты. Арман басын изеді. Е, әке. Әкесі терезеге жақындап сыртқа қарады. Анаң айтамын. Ұлымыз жақсы жұмыс істеп жүр екен. Жақсы пәтерде тұрады екен деп қуанып қалады. Арманның жүрегі шым ете түсті. Ол ас үйге барып шай қойды. Әкесі дастархан басына отырып, балам, сен бізді уайындатпайын деп, бәрін үндемей көтеріп жүрсің ғой. Ең бастысы адал бол. Қандай жұмыс болса да адал еңбек етсең, ертең жемісін көресің деді. Арман әкесінің бетіне қарай алмады. Өйткені әкесі дәл шындықты айтып отыр еді. Тек ол шындықтың барлығын білмейтін. Сол кеште әкесі баласын пәтеріне қарап мәз болды. Шай ішті. Ауылдың жаңалығын айтты. Анасының сәлемін жеткізді. Анаң күнде сені айтып отырады. Балам аш жүрмес екен дейді. Арман күлімсіреді. Аш жүрмеймін әке. Бірақ сол сөзді айтқанда, оның көз алдына талай рет тек су ішіп жүрген күндері келді. Әкесі байқамасын деп, ол басын төмен салды. Ал әкесі болса, ұлының жақсы өмір сүріп жүргеніне сеніп, көңілі шайланып отырды. Сол түні Арман әкесінің қуанышын бұзғысы келмеді. Бірақ ішінен бір ғана ой қайталана берді. Бір күні осы пәтер өтірік емес, шын өзіндікі болады. Бір күні таңертең Арман душқа кіріп біткен еді. Әкесі ас үйде шай ішіп отырды. Сол кезде үстелдің үстінде жатқан Арманның телефоны шыр ете қалды. Экранға хабарлама шықты. Арман, бүгін 3 бөлмелі пәтерді тазалау керек. Шыға аласың ба? Әкесі алғашында мән бермей қояйын деді. Бірақ көзі сол сөзге қайта-қайта түсе берді. Пәтер тазалау керек. Ол телефонды қолына алып, хабарламаны оқып қойды. Дәл сол сәтте Арман душтан шығып келе жатты. Әкесінің жүзін көріп, жүрегі су ете қалды. Арман, мынау несі? Деді әкесі қатқыл дауыспен. Арман үнсіз қалды. Қандай пәтер тазалау? Сен не істеп жүрсің? Арман сүргісін иығына іліп төмен қарады. Енді жасырудың мәні жоқ еді. Әке, мен елді мейін тазалаймын. Әкесі орнынан атып тұрды. Не дедім? Мен үй жинаймын әке. Пәтер тазалаймын. Солай ақша тауып жүрмін. Әкесінің беті қызарып кетті. Мен сені осы үшін өсірдім бе? 18 жыл бағып қаққан осы ма? Жігіт болып, елдің үйін жуып жүрсің бе? Арман ауыр күрсінді. Әке, басқа жұмыс таппадым. Оқуға түсе алмадым. Қалтама ақша қалмады. Аш қалдым. Осы жұмыс мені аман алып қалды. Еркексің ғой. Ер адамның жұмысы жоқ па? Құрылысқа бар. Жүк тасы, күзетші бол. Ал сен не істеп жүрсің? Үй тазалау әйелдің жұмысы емес пе? Арман әкесінің көзіне тік қарады. Қандай жұмыс болса да таза еңбек қой әке. Мен ешкімді алдап жүрген жоқпын. Ұрлық жасап жүрген жоқпын. Адал, маңдай теріммен ақша тауып жүрмін. Адал еңбек дейсің бе? Ел естісе не дейді?
Пәленшенің баласы Алматыда әйелдер сияқты үй жуып жүр демей ме? Бұл ұят емес пе? Арманның көзіне жас келді, бірақ дауысы дірілдесе де сынбады. Ұят нәрсе. Жұмыс істеп емес әке. Ұят нәрсе біреудің ақысын жеу. Ұят нәрсе өтірік өмір сүру. Ұят нәрсе қолымнан келсе де ата-анаңа көмектеспеу. Мен сіздерге жіберген ақшаны осы еңбегіммен таптым. Әкесі бір сәт үнсіз қалды, бірақ ашуы басылмады. Маған ондай ақша керек емес. Мен баламның елдің үйін жуып тапқан ақшасын жегім келмейді. Бұл сөз Арманның жүрегіне ауыр тиді. Әке, жоқ, енді ештеңе айтпа. Мен сені еркек болсын деп өсірдім, ал сен... Әкесі сөзін аяқтай алмай, сөмкесін жинай бастады. Қайда барасыз? Ауылға қайтам. Әке, тыңдаңызшы. Тыңдамаймын. Сен мені жерге қараттың. Бұдан бұлай... Әкесі есік алдында тоқтап Арманға суық қарады. Бұдан бұлай, сен менің балам емессің. Арман қатып қалды. Бұл сөз бүкіл бөлмені мұз қылып жібергендей болды. Әке, олай демеңізші. Ұят-ай, ұят. Әкесі есікті тарс жауып шығып кетті. Арман артынан жүгіргісі келді, бірақ аяғы қозғалмады. Ол бос пәтердің ортасында жалғыз тұрды. Бір кезде телефоны тағы шырылдады. Арман, шырасың ба? Үй иесі күтіп отыр. Арман экранға ұзақ қарады. Көзінен жас сырғып түсті. Әкесі кетіп қалды. Жүрегі быт-шыт болды. Бірақ қалтасында өмір, алдында жол, артында анасы бар еді. Ол терең дем алды да хабарламаға жауап жазды. Иә, шығамын. Әкесі кетіп қалғаннан кейін Арман ұзақ уақыт есік алдында үнсіз тұрды. Әкесінің соңғы айтқан сөзі қайта-қайта құлағында жаңғырып тұрды. Енді сен менің балам емессің. Бұл сөз жүрегін тіліп өткен еді. Бірақ бірнеше минуттан кейін телефонына тағы хабарлама келді. Арман, үй иелері күтіп отыр. Келе аласың ба? Арман көз жасын сүртіп алды. Бір сәт жұмысқа бармай қояйын деп ойлады. Бірақ артынша өзіне өзі басын шайқады. Жоқ, мен енді тоқтай алмаймын. Ол хабарламаға қысқа ғана жауап жазды. Иә, шығамын. Сол күні де ол елдің үйін тазалады. Жүрегі ауырып тұрса да, жұмысын тоқтатпады. Күндер өте берді. Апталар өтті. Айлар өтті. Арман бұрынғыдан да тәжірибелі болып кетті. Қай үйге барса да адамдар риза болатын. Мына жігіт өте ұқыпты екен. Уақытына келеді. Таза жинайды. Сенімді бала екен. Осындай пікірлер көбейе бастады. Тапсырыс та көбейді. Табысы да көбейді. Бірақ бір күні кешке есептеп отырып, бір нәрсені байқап қалды. Мысалы, үй иесі 20.000 теңге төлейді. Соның 20.000 теңгесі ғана Арманға тиеді. Қалғанын жұмыс тауып берген әйел алып қалады. Басқа күні 40.000 төлейді. Арманға 15.000 ғана береді. Басында ол бұған мән бермейтін. Өйткені дәл сол әйел аш қалған кезінде қолынан жетектеп жұмысқа келген еді. Арман оған әрдайым риза болатын, бірақ тапсырыс көбейген сайын ойлана бастады. Бір күні кешке дәптеріне кіріс шығысын жазып отырып, қаламын тоқтатты. 1 минут. Есептеп шықты. Соңғы бір айда өзі 100.000 теңгенің жұмысын істепті. Бірақ соның жартысынан көбі басқа адамның қолында қалып қойған. Арман керезеге қарап ұзақ отырды. Мен қашанғы біреуге тәуелді болып жүрем. Қашанғы біреу жұмыс тауып бергенін күтемін. Көн әзір әлеуметтік желі дамыған заман ғой. Адамдағың бәрі телефоннан іздейді. Мен де өзіме жұмыс таба аламын ғой. Сол түні оның басында жаңа арман пайда болды. Енді ол тек үй жинаушы емес, өз ісін бастайтын адам болғысы келді. Арман аз-аздан ақша жинай бастады. Артық шығынның бәрін қысқартты. Қымбат киім алмады. Көңіл көтеруге ақша жұмсамады. Бар тапқанын жинай берді. Бірнеше айдан кейін хостелден бір жола көшіп шықты. Ескі болса да таза бір бөлмелі пәтер жалдады. Кілтті қолына алған күні ұзақ уақыт есіктің алдында тұрды. Бұл оның өз ақшасына жалдаған алғашқы жеке баспанасы еді. Пәтерге кіріп, бос бөлменің ортасына отырды. Ешкінің дауысы жоқ. Хостелдегідей бөтен адамдар жоқ. Өзінің ғана тыныштығы. Арман көзіне жас алып күлімсіреді. Бір күні
Мұндай пәтерді сатып алам, деді сыбырлап. Кешке анасы хабарласты. Балам, қалайсың? Жақсымын ана. Әкең әлі ренжіп жүр. Арман үнсіз қалды. Сен айтсақ үндемей қояды. Бірақ кейде сыртқа шығып жалғыз отырып қалады. Сен туралы ойлайтын сезем. Арманның жүрегі ауырды. Мен әкемді ренжіткім келген жоқ қой ана. Білемін балам, уақыт бәрін орнына қояды. Әкем сөйлеспей ме әлі? Жоқ. Бірақ мен сенің бәрін айтып отырам. Ақша жіберіп тұрғаныңды да біледі. Ештеңе демейді. Кек үндемейді. Арман терең күрсінді. Бір күні әкем мені түсінеді ана. Сол күнді күтемін. Телефонды қойған соң, ол жаңа жалдаған пәтерінің терезесін ашты. Түнгі Алматы самалы бөлмеге кірді. Ол ноутбугын ашып, интернеттен іздей бастады. Инстаграм арқылы клиент табу. Үй жинау қызметін жарнамалау. Google картаға қызметті қалай қосуға болады. Ол түні бойы ізденді. Өйткені Арман енді бір нәрсені анық түсінген еді. Еңбекпен ақша табуға болады. Бірақ мағыз өсу үшін өзіңе клиент табуды үйрену керек еді. Арман жаңа пәтерге көшкеннен кейін бірнеше күн ойланып жүрді. Жұмыс жеткілікті, тапсырыс көп. Бірақ бір нәрсе мазалай беретін. Мен бұл өмір бойы біреудің жұмысшысы болып жүре берем бе? Бір күні таңертең ол Гүлмира апайға хабарласты. Апай, сізбен сөйлесетін бір мәселе бар еді. Екеуі жақын жердегі шайханаға кездесті. Гүлмира апай күлімдеп келді. Не болды балам? Арман біраз үнсіз отырды. Сосын терең дем алып. Апай, ең алдымен сізге рахмет айтқым келеді. Не үшін? Егер сіз болмағанда, мен Алматыда аш қалатын едім. Алғашқы жұмысымды да сіз бердіңіз. Үй жинауды да сіз үйреттіңіз. Сол жақсылығыңызды ешқашан ұмытпаймын. Гүлмира апай күлімсіреді. Жарайды балам, енді не айтқың келіп отыр? Арман батылданып, мен енді жеке жұмыс істегім келеді. Әйелдің жүзі бірден өзгеріп кетті. Қалай жеке? Клиенттерді өзім табамын, өзім жұмыс істеймін. Гүлмира апай қабағын тиді. Сонда менен бөлінгелі тұрсың ба? Апай, мен сені көшеден тауып алған жоқпын ба? Саған кім жұмыс тауып берді? Кім үйретті? Кім бірінші үйге алып барды? Арман үнсіз тыңдап отырды. Сенің бүгін ақша тауып жүргеніңнің бәрі менің арқам емес пе? Арман жай ғана басын изеді. Дұрыс айтасыз. Соның бәрі рас. Сондықтан мен сізге өмір бойы алғысымды айтамын. Онда неге кетпексің? Өйткені мен өскім келеді апай. Өз күшімді сынап көргім келеді. Әйел ренжіп қалды. Ертең клиент таба алмай жүрсең, қайта келме. Арман орнынан тұрып. Рахмет сізге. Сізге ешқандай өкпем жоқ. Бар жақсылығыңызды өмір бойы ұмытпайым деді. Сөйтіп екеуі екі жаққа кетті. Сол күннен бастап Арман бәрін өзі бастады. Телефонын алып, Инстаграмнан парақша ашты. Атым қарапайым қойды. Таза үй Алматы. Профиль суретіне таза үйдің логотипін қойды. Өзі жинаған үйлердің суреттерін жүктей бастады. Жылтыраған ас үйлер, тап-таза терезелер, жарқыраған едендер. Жұмысқа дейін және жұмыстан кейін деген суреттерді қатар салды. Клиенттердің рұқсатымен қысқа видеолар түсірді. Сонымен қатар түрлі хабарландыру сайттарына жарнама жариялады. Телеграм топтарына жазды. Көршілер чаттарына хабарлама қалдырды. Пәтер, үй, кеңсе тазалау қызметі, ұқыпты, сенімді, уақытында. Күніне бірнеше рет телефонын қарайтын. Бірақ алғашқы 2 күнде ешкім жазбады. 3-ші күні де үнсіздік. 4-ші күні де Арманның көңілі түсіп кетті. Мүмкін қолымнан келмейтін шығар, деп ойлады. 5-ші күні кешке телефон шыретті. Сәлеметсіз бе? Инстаграмдағы жұмыстарыңызды көрдім. 3 қабатты үйімізді толық тазалау керек. Келе аласыз ба? Арман орнынан атып тұрды. Бұл өзінің ең алғашқы жеке клиент еді. Ол бірден, «Иә, әрине, қай уақытта барайын?» деп жауап берді. Келесі күні таңғы 7-де жұмысқа кірісті. Үй өте үлкен екен. 3 қабат, 10-нан астам бөлме, үлкен ас үй, монша, терраса, терезелері де өте көп. Арман таңнан кешке дейін тыным таппады. Баспалдақтарды жуды, жуынатын бөлмелерді тазалады.
терезелерді сүртті. Ауладағы жиһаздарды реттеді. Күн батарда ғана соңғы бөлмені аяқтады. Қолдары қалтырап тұрды. Белін түзей алмай қалды. Бірақ үйдің іші айнадай жарқырап шықты. Үй иесі риза болып: осындай таза жұмыс көптен көрмеппін. Енді тек сізді шақырамыз деді. Бұл сөз Арман үшін ақшадан да қымбат еді. Кешке үйіне әрең жетті. Диванға отырып, үнсіз ойланып қалды. Бүгін бір үйге 12 сағатымды жұмсадым. Ертең тағы сондай үй болса ше? Арғы күні тағы болса ше? Ол қолына калькулятор алды, есептей бастады. Мен жалғыз өзім күніне бір-ақ үйге үлгеремін. Ал егер 5 клиент хабарласса ше? 10 клиент ше? Ол орнынан тұрып, ақ тақтасын алып шықты. Алғаш рет өмірінде бизнес туралы ойлана бастады. Қағаздың ортасына үлкен әріппен жазды: таза үй, Алматы. Астына жебелер сызып қойды: клиенттер, жұмысшылар, бақылау, жарнама, тұрақты табыс. Сосын күлімсіреді: мен неге бәрін өзім істеймін? Маған команда керек. Мен де басқа адамдарға жұмыс тауып бере аламын ғой. Бір кезде маған мүмкіндік бергендей, мен де біреуге мүмкіндік беремін. Сонда мен тек үй жинаушы болмаймын, компания иесі боламын. Сол түні Арман таң атқанша ұйықтай алмады. Ол болашақтағы компаниясының құрылымын, қызметкерлердің санын, жалақы жүйесін, клиенттерді қалай көбейтетінін қағазға бір-бірлеп жаза бастады. Дәл сол түні қарапайым үй жинаушы жігіттің санасында алғаш рет үлкен кәсіпкердің ойы қалыптаса бастады. Арман сол түні жазған бизнес жоспарын қайта-қайта оқып шықты. Егер мен шынымен компания құрамын десем, ең бірінші маған адамдар керек. Ертеңіне таңертең ноутбугын ашып, хабарландыру жаза бастады. Үй тазалау қызметіне жауапты қызметкерлер қажет. Тұрақты жұмыс, тұрақты табыс. Барлығын үйретемін. Ол хабарландыруды Instagram парақшасына салды, Facebook топтарына жариялады, Telegram арналарына жіберді. Ең көп үміт артқаны WhatsApp топтар болды. Алматыдағы ондаған жұмыс топтарына бірінен соң біріне хабарлама жіберді. 1 сағат өтпей телефоны шырылдай бастады. Бірінші болып жігіттер хабарласты: аға, жұмыс бар ма? Қанша төлейсіз? Күнделікті ме? Арман бәріне сыпайы жауап берді: кешіріңіздер, әзірге маған жігіттер керек емес. Неге? Маған әзірге тек қыз-келіншектер керек. Клиенттердің көбі үйіне әйел адамдардың кіргенін қалайды. Кейбір жігіттер ренжіді, кейбірі түсіністікпен қарады. Кешке қарай 2 әйелмен сөйлесті. Бірі 28 жастағы Айгүл, 2 баланың анасы, күйеуімен ажырасқан, жұмыс іздеп жүрген. Екіншісі 32 жастағы Дина, бұрын дүкенде жұмыс істеген, қысқартуға түсіп қалған. Арман екеуімен кафеде кездесті. Мен бір нәрсені бірден айтайын, деді Арман. 2 әйел үнсіз тыңдап отырды. Мен сендерге тұрақты жұмыс тауып беремін. Клиенттермен өзім сөйлесемін, жұмысты бөліп беремін. Сендер тек жұмысты сапалы істейсіңдер, бірақ әр тапсырыстан өзімнің пайызымды аламын. Айгүл сұрады: неге? Арман күлімсіреді: өйткені клиентті мен тауып беремін, жарнаманы мен жасаймын, бар жауапкершілік менде болады. Дина басын изеді: әділ сияқты. Айгүлді ойланып отырып: жарайды, келістік. Сол күннен бастап Арман жалғыз емес еді. Енді олардың командасында 3 адам болды. Алғашқы күндері үшеуі бірге жүрді. Бірі ас үйді тазалайды, бірі терезелерді сүртеді. Арман ауыр заттарды көтереді. Жұмыстың соңында бәрін өзі тексеріп шығады. Клиенттер таңғала бастады. Бұрын бір адам келетін еді. Қазір 3 адам келіп, бәрін тез бітіріп кетеді екен. Жақсы пікірлер көбейе берді. Арман тағы бір нәрсеге ерекше көңіл бөлді: әлеуметтік желі. Әр барған үйден қысқа видеолар түсілетін. Жұмыс басталар алдындағы көрініс. Шаң басқан бөлме, лас ас үй. Содан кейін дайын нәтижесі. Жарқыраған еден, таза терезелер, реттелген бөлме. Айгүл мен Динаның жұмыс істеп жүрген сәттерінде жиі түсіретін. Күлімдер, мына жерді тағы бір рет сүртіңдер. Мына кадр әдемі шықты. Кешке үйіне келген соң бәрін өзі монтаждайтын, Инстаграмға салатын, ТикТокқа жүктейтін. Күн сайын жаңа видео, күн сайын жаңа нәтиже. Бір күні таңертең телефоны тоқтамай шырылдады. Бір клиент, екінші клиент, үшінші клиент. Бүгін келе аласыздар ма? Ертең уақыттарыңыз бар ма? Көршім сіздерді мақтады. Инстаграмнан көрдім. Арман күнделігінде тапсырыстарды жазып үлгере алмай қалды. Алғашқы үлкен табысын алған күні
Ол дүкенге барды. Бұрынғыдай арзан шелек алмайтын болды. Кәсіби құралдарды қарай бастады. Қуатты шаң сорғыш, диван тазалайтын аппарат, орындық пен кілемге арналған экстрактор, түрлі кәсіби химиялық тазалау құралдары, микрофибра шүбереттер, арнайы шелектер, керезе жууға арналған кәсіби жиынтықтар. Барлығын біртіндеп сатып ала бастады. Үйінің бір бөлмесі шағын қоймаға айналды. Құрал жабдықтары көбейген сайын жұмыстарының сапасы да арта түсті. Бірнеше айдан кейін олардың жұмысы бұрынғыдан мүлде өзгеріп кеткен еді. Бір күні Арман телефонға қарап отырып таң қалды. Бүгін 7 адам хабарласыпты. Ертеңгі күнге 5 тапсырыс, арғы күнге 4 тапсырыс. Келесі аптаға да алдын ала жазылып қойған клиенттер бар. Айгүл мен Дина кешке шаршап отырғанда: Арман, бәріне үлгермей жатырмыз ғой деді. Арман үнсіз басын изеді. Телефон тағы шыр етті. Қағы бір жаңа клиент. Сәлеметсіз бе? Ертең келе аласыздар ма? Арман күнтізбесіне қарады. Бос уақыт жоқ. Ол керем ойға батты. Егер осылай жалғаса берсе, біз бәріне үлгермейміз. Ол орнынан тұрып, ақ тақтасын қайта шығарды. Бұрынғы команда деген сөздің жанына тағы бір сөйлем жазды. Жаңа қызметкерлер қабылдау. Сосын өзіне күлімсіреп: Енді маған тағы адамдар керек. Компанияны үлкейту уақыты келді деді. Сол сәтте Арман түсінді. Ол енді жай ғана үй жинайтын жігіт емес еді. Ол біртіндеп адамдарға жұмыс беріп жүрген кәсіпкерге айналып келе жатқан болатын. Көп ұзамай Арманның кішкентай командасы үлкейе бастады. Алғашында 3 адам еді. Кейін 5 адам болды. Одан кейін 7 адамға жетті. Арман әр адаммен жеке сөйлесетін. Ең бастысы тазалық. Екінші уақыт. Үшінші клиентпен сыпайы сөйлесу. Бір нәрсе сынса, немесе бөлінсе жасыруға болмайды. Адал еңбек етсеңдер, мен де адал боламын. Қыз-келіншектер оның сөзін тыңдап жұмысқа кірісетін. Көпшілігі бұрын тұрақты жұмыс таба алмай жүрген жандар еді. Бірі жалғызбасты ана, бірі студент, бірі жұмыстан қысқарып қалған. Олардың бәріне Арман жұмыс тауып берді. Енді Арман бұрынғыдай күні бойы шелек көтеріп жүрмейтін болды. Оның негізгі жұмысы өзгерді. Таңертең барлық тапсырысты бөліп береді. Қай команда қай үйге баратынын жазады. Клиенттермен өзі сөйлеседі. Жұмыстың соңында бәрін тексеріп шығады. Кешке қызметкерлердің еңбек ақысын есептеп береді. Әр тапсырыстан өзінің компаниялық үлесін алып отырады. Осылайша табысы бұрынғыдан бірнеше есе өсті. Бірақ ол ешқашан қызметкерлердің ақысын кешіктірмейтін. Еңбек ақысын уақытында беру керек дейтін. Мен де кезінде бір күндік ақымды ала алмай қанша қиналғанмын. Әлеуметтік желідегі парақшалары күн сайын өсіп жатты. Күнде жаңа видео, күнде жаңа нәтиже, клиенттердің пікірлері. Арманның командасы өте ұқыпты екен. Кез жұмыс істейді. Үйіміз жарқырап қалды. Келесі жолы тағы шақырамыз. Бір клиент екіншісін айтып шықты. Бір видео екіншісінен көп қаралым жинады. Күн сайын жаңа адамдар хабарласып жатты. Бір күні кешке кеңседе отырғанда телефон шырылдады. Ауылдан көршісі хабарласып тұр екен. Арман, жағдай қалай? Жақсы аға. Дауысы біртүрлі шықты. Әкеңнің денсаулығы нашарлап қалыпты. Арманның жүрегі шым ете түсті. Не болды? Соңғы кезде қан қысымы көтеріліп жүр. Дәрігерге апарған екен. Қатты уайымдап жүр дейді. Арман үндемей қалды. Сол күні кешке анасына өзі хабарласты. Ана, әкем қалай? Анасы біраз үндемеді. Жақсарат балам. Шынын айтыңызшы. Аздап ауырып жүр. Арманның көңілі құлазып кетті. Неге маған бұрын айтпадыңыз? Сені алаңдатқым келмеді. Ақша керек пе? Жоқ балам. Ана, тағы өтірік айтпаңыз. Арман сол түні анасының картасына қомақты ақша аударды. Дәрісінде, емінде алыңыздар. Ақшаға қарамаңыз. Анасы жылап жіберді. Рахмет балам. Бірақ әкең айтпаймын. Неге? Айтсам алмайды. Маған оның ақшасы керек емес дейді. Сондықтан сен жіберген ақшаны басқа біреуден алдым деп айтып жүрмін. Арман үнсіз қалды. Жүрегі ауырып кетті. Әкесі әлі күнге дейін ренжулі екенін түсінді. Телефонды қойған соң Арман ұзақ ойланып отырды.
Кеңседе 7 қызметкердің ертеңгі кестесі дайын тұр. Клиенттердің тапсырысы толып кеткен. Бірақ ойы ауылдан шықпай қойды. Мен баруым керек. Ертеңіне таңертең барлық қызметкерлерін жинады. Мен бірнеше күнге ауылға барам. Айгүл таң қалып, бірдеңе болды ма? Әкем ауырып қалыпты. Дина, уайымдамаңыз. Мұндағы жұмыстарды өзіміз алып кетеміз. Арман бәрін қағазға жазып шықты. Қай клиентке кім барады? Қандай құрал қай көлікте болады? Кім есеп жүргізеді? Кім әлеуметтік желіге видео салады? Барлығын бір-бірлеп түсіндірді. Қызметкерлері бас изеп отырды. Айгүл күлімсіреп, аға, алаңдамаңыз. Компанияны аман сақтаймыз. Арман алғаш рет өзін жалғыз емес екенін сезінді. Бір кезде өзі жалғыз үй жинап жүрген жігіт еді. Ал бүгін оның жоқ кезінде жұмысын жалғастыратын тұтас командасы бар еді. Сөмкесін жинап болған соң, терезеден кеңсесіне соңғы рет қарап тұрды. Алдында туған ауылы күтіп тұр. Ең қиыны әкесінің көзіне қайта қарау еді. Ауылға кірген сәттен-ақ Арман бәрін сезді. Көшенің шетінде тұрған адамдар оған қарап сыбырласты. Мынау сол ғой. Алматыда үй тазалап жүрген бала. Инстаграмнан көрдім. Еркек басымен шелек ұстап жүр. Біреулер күліп қойды, біреулер ашық мысқылдады. Бірақ Арман тоқтамады. Бұрын мұндай сөздер жүрегін жаралайтын, ал қазір ол өз еңбегінің бағасын білетін. Мен ешкіммен ұрламадым, ешкімді алдамадым. Адал еңбек еттім, деді ішінен. Үйдің қақпасын ашқанда анасы жүгіріп шықты. Балам. Арман анасын құшақтап ұзақ тұрды. Анасының иығы дірілдеп жылап тұр еді. Келдім бе жаным? Келдім ана. Бауырлары да жүгіріп келіп амандасты. Бірақ Арманның ойы бір ғана іздеді. Әкесі. Ол ақырын ішкі бөлмеге кірді. Әкесі төсекте жатыр екен. Беті жүдеу, көзі шашаңқы. Арманның жүрегі шым ете түсті. Әке. Әкесі басын бұрып қарады да қабағын түйді. Неге келдің? Сізді көрейін деп келдім. Маған сенің керегің жоқ. Арман ауыр жұтынды. Әке, олай демеңізші. Сен ненің балам емессің. Қандай жұмыс істеп жүргеніңді бүкіл ел көріп отыр. Ауылдың бәрі айтып жүр. Жақындама маған. Мен сіз үшін келдім. Маған сенің ақшан да керек емес. Көмегің де керек емес. Арман көзін төмен салды. Кешіріңіз әке. Мен сізді ұятқа қалдырғым келген жоқ. Мен тек өмірден өз орнымды тапқым келді. Әкесі теріс қарап жатып алды. Шық. Арман біраз үнсіз тұрды. Сосын ақырын, жақсы. Бірақ мен бәрібір сізді жақсы көрем әке, деді де бөлмеден шығып кетті. Ас үйде анасы үнсіз жылап отыр екен. Арман оның қасына келді. Ана, дәрігерлер не деді? Анасы көз жасын сүртті. Алматыға апарып тексерту керек дейді. Ем керек. Бірақ оған көп ақша керек. Қанша? Анасы соманы айтты. Арман бір сәт үндемей қалды. Бұл аз ақша емес еді, бірақ ол қорықпады. Мен төлеймін. Анасы басын шайқады. Әкең, сенен алмайым деп отыр. Алмаса да мен емдетемін. Балам. Ана, ол маған ренжілі болуы мүмкін. Бірақ ол менің әкем ғой. Мені балам демесе де, мен оны әкем деп айтамын. Мен қолымнан келгеннің бәрін жасаймын. Анасы жылап жіберді. Жаным-ай. Келесі 2 күн бойы Арман туыстарымен, дәрігерлермен сөйлесті. Әкесінің жанашырағаларын шақырды. Мен әкемді Алматыға апарғым келеді. Толық тексертіп, емдетемін. Бір ағасы күрсінді. Әкем қырсық. Сенен көмек алғысы келмей отыр. Арман сабырмен жауап берді. Мен ақшанды көрсетіп, мақтанғалы келген жоқпын. Мен әкемді аман сақтағым келеді. Туыстары ақыры әкесін көндіре бастады. Бұл сенің балаң ғой. Жұмысы қандай болса да, қолынан келгенше көмектесіп жүр. Адал еңбек етіп жүр. Енді баланың ниетін қайтарма. Әкесі ұзақ үндемеді. Ақыры шаршаған дауыспен, өздерің білімдер, деді. Солай Арман анасын да, әкесін де Алматыға алып келді. Жол бойы әкесі үндемей отырды. Арман да көп сөйлемеді. Бірақ оның жүрегі тыныш еді. Себебі бұл жолы ол
ешкімге өзін дәлелдеуге емес, әкесін құтқаруға бара жатқан еді. Арман әкесін Алматыдағы ең жақсы жекеменшік ауруханалардың біріне жатқызды. Алдын ала барлық тексерулердің ақысын төлеп қойды. Дәрігерлер әкесін толық тексеріп шықты. Қан талдауы, жүрек тексеруі, компьютерлік томография. Барлығы бірінен кейін бірі жасалып жатты. Әкесі мұның бәрін үнсіз бақылап жүрді. Палата кең әрі шарқ еді. Ішінде жеке жуынатын бөлме, теледидар, жұмсақ төсек, таза ауа кіріп тұратын үлкен терезе. Күн сайын медбикелер келіп жағдайын сұрайтын. Ата, өзімізді қалай сезініп тұрсыз? Қысымыңызды өлшейік. Дәрімізді ішетін уақыт болды. Дәрігерлер де бірнеше рет кіріп, емін түсіндіріп шығатын. Уайымдамаңыз, жағдайыңыз жақсы болады. Әкесі өмірінде мұндай күтімді бірінші рет көріп тұрды. 15 күн бойы ем қабылдады. Күн сайын жағдайы жақсара берді. Беті де кіре бастады. Тәбеті ашылды. Қан қысымы да бір қалыпқа түсті. Ал анасы ауруханада күні бойы жанында болып, кешке Арманның үйіне қайтатын. Арман жалдап тұрған бір бөлмелі пәтер таза әрі жайлы еді. Анасы сол жерде тұрып жүрді. Бір күні таңертең Арман ерте жұмысқа жиналып жатқан. Телефоны бір сәтке де тыным таппады. Айгүл, бүгін сендер Бостандық ауданындағы үйге барасыңдар. Дина, сен жаңа клиентке шық. Видеоны маған жіберуді ұмытпаңдар. Клиент пікірін міндетті түрде түсіріңдер. Анасы үндемей бақылап отырды. Олы бұрынғыдай шелек көтеріп жүрген жоқ. Бірақ жұмыстан бір сәтке де қол үзбейді. Арман таңғы 9-да кеңсесіне кетіп қалды. Кешке дейін бір үйден екінші үйге өзі бармайды. Тек командаларын аралайды. Бір жерде жұмыстың сапасын тексереді. Бір жерде клиентпен сөйлеседі. Бір жерде жаңа қызметкерді үйретеді. Кейде өзі телефонды штативке қойып, бүгін біздің команда мына үйді толық тазалап жатыр. Жұмыс басталғанға дейінгі көрініс. Ал енді нәтижесін көріңіздер, деп видеолар түсіріп жүретін. Кешке кеңсеге барып, бәрін өзі монтаждайды. Instagram, TikTok, Facebook, барлық әлеуметтік желіні өзі жүргізетін. Сол видеолардың арқасында күн сайын жаңа клиенттер келіп жатты. Компанияда үлкейіп кетті. 7 адам 10 адамға айналды. 10 адам 15 адам болды. Күн сайын жаңа жұмысшылар келіп жатты. Арман олардың әрқайсысымен сөйлесетін. Клиенттің үйіне өз үйінде қарандар. Ұқыптылық бірінші орында. Ең бастысы адалдық. Қызметкерлерде оны сыйлайтын. Арман аға ешқашан еңбек ақымызды кешіктірмейді. Әрдайым қолдап жүреді. Қателессек, ұрыспай үйретеді. Бір күні анасы ауруханаға әкесіне тамаға барды. Әкесі терезеден сыртқа қарап отыр екен. Қалайсың? Жақсырақ болып қалдым. Біраз үнсіздік орнады. Сосын әкесі жай ғана сұрады. Арман жұмыстан келді ме? Анасы күлімсіреді. Жоқ, әлі жұмыста. Әлі үй жинап жүр ме? Анасы басын шайқады. Жоқ. Енді өзі сирек шығады. Қасында көп адам жұмыс істейді. Барлығын өзі ұйымдастырады. Клиенттермен сөйлеседі. Жарнамасын жасайды. Видеоларын түсіреді. Жұмысшыларды басқарады. Әкесі үнсіз тыңдап отырды. Сонда компаниясы бар ма? Иә. Қазір көптеген отбасы сол жұмыстың арқасында нан тауып жүр. Әкесі тағынсыз қалды. Көз алдына баяғы күн елестеді. Үй тазалау әйелдің жұмысы. Ұят. Сен менің балам емессің деген сөздері құлағында жаңғырып тұрды. Ал дәл қазір сол жұмыстың арқасында өзі осындай қымбат ауруханада ем алып жатыр. Ең жақсы дәрігерлер қарап жүр. Дәрісі уақытында беріліп жатыр. Ештеңеден таршылық көріп отырған жоқ. Әкесі терең күрсінді. Демек, мен қателескен екенмін. Анасы үндемей көз жасын сүртті. Арман, бізге ешқашан өкпе айтқан жоқ. Сен қанша ренжітсең де, күнде дәрігерге хабарласып, жағдайыңды сұрап отырады. Бар ақшаны сенің еміне жұмсап жатыр. Әкесінің көзіне жас үйірілді. Ол алғаш рет ұлының еңбегіне бақақке көзбен қарай бастады. Ал сол сәтте Арман қаланың арғы бетінде тағы бір жаңа қызметкермен сұхбат өткізіп отыр еді. Бұрын қайда жұмыс істедіңіз? Жұмысым жоқ еді. Жарайды, біз бәрін үйретеміз. Арман күлімсіреді. Өйткені ол өзіне бір кезде берілген мүмкіндікті
енді басқа адамдарға беріп жүрген еді. Бір кездері өзі жалғыз шелек көтеріп, елді үйін жинап жүрген жігіт болса, бүгінде ондаған адамға тұрақты жұмыс тауып беріп, жүздеген клиентке қызмет көрсететін кәсіпкерге айналған еді. Ауруханада өткен 15 күн әкесім қатты өзгертті. Күн сайын дәрігерлердің жылы қарым-қатынасы, уақытында берілген дәрілер, барлық емнің кешіктірілмей жасалуы. Ең бастысы, осының бәрін үн-түнсіз ұйымдастырып жүрген Арман еді. Бірде-бір рет мен төледім, мен істедім деп айтқан жоқ. Тек күнде дәрігерлерге хабарласып, әкемнің жағдайы қалай, тағы не қажет деп сұрап жүрді. Әкесі осының бәрін сырттай бақылап жатты. 15-ші күні дәрігер палатаға кірді. Құттықтаймын ата, жағдайың жақсы. Бүгін үйіңізге шыға аласыз. Әкесі алғаш рет күлімсіреді. Рахмет дәрігер. Арман өзі келіп әкесі мен анасын ауруханадан алып шықты. Жол бойы ешкім көп сөйлеген жоқ. Бірақ бұл үнсіздік бұрынғыдай суық емес еді. Кешке үшеуі Арманның пәтерінде шай ішіп отырды. Дастархан басында ұзақ үнсіздік орнады. Кенет әкесі орнынан баяу отырды. Арман таңырқап қарады. Әкесі ұлының жанына келді. Бір сәт ештеңе айта алмады. Сосын екі қолымен Арманды құшақтап алды. Арман өмірінде бірінші рет әкесінің осылай құшақтағанын сезді. Әкесінің иығы дірілдеп тұр екен. Балам, дауысы қарлығып шықты. Мені кешір. Арман үнсіз тұрды. Мен сені түсінбеппін. Әкесінің көзінен жас сорғалап кетті. Сенің жұмысыңды ұят санадым. Сен ренжіттім. Балам емессің деп айттым. Бірақ мен қателесіппін. Арманның да көзіне жас келді. Әкесі сөзін жалғастырды. Рахмет саған балам. Сенің арқанда мен аман қалдым. Осындай жақсы ауруханада емделдім. Осындай мықты дәрігерлер қарады. Менің туған туыстарым жасамаған жақсылықты сен жасадың. Ешкім маған мұндай қамқорлық көрсеткен жоқ. Сен көрсетіпсің. Арман әкесін қатты құшақтап алды. Әке, мен сізге ешқашан ренжіген жоқпын. Әкесі оның арқасынан қағып, балам, жұмысын алға бассын. Адал еңбегіңнің берекесін берсін. Мен енді сенің жұмысынан ұялмаймын. Керісінше мақтанамын. Бұл сөздерді естігенде анасы да жылап жіберді. Үшеуі бір-бірін құшақтап ұзақ тұрды. 2 күннен кейін әкесі, балам, енді ауылға қайтайық. Шаруамызды қарайық. Сен де жұмысын жалғастыр. Біз үшін уайымдама. Арман басын изеді. Сол күні таңертең ол ата-анасына жаңа киімдер сатып алды. Азық-түлік болы бірнеше қорап дайындады. Дәрі-дәрмектерін де түгел алып берді. Ауылға жеткенше жететін жол азығын әзірледі. Сосын жақсы, жайлы көлікке алдын ала тапсырыс берді. Такси келгенде әкесі таңырқап, балам, мұның бәрі артық қой. Арман күліп, сіздер жайлы барып қайтыңыздар. Басқа ештеме ойламаңыздар. Анасы баласының маңдайынан сүйді. Алла разы болсын жаным. Әкесі үнсіз ғана қолын қысты. Бұл үнсіздіктің ішінде мың алғыс жатқан еді. Көлік баяу қозғалып кеткенде әкесі терезеден қарап, біз сені мақтан тұтамыз балам, деп дауыстады. Арман қолын бұлғап ұзақ тұрды. Бұл жолы оның көзіндегі жас мұңнан емес, бақыттан туған еді. Ата-анасын шығарып салған соң, Арман бұрынғыдан да жігерлене жұмысқа кірісті. Компаниясы күн сайын өсіп жатты. Ол енді тапқан табысының көп бөлігін жинаққа сала бастады. Бір ғана мақсаты болды: өз пәтерін сатып алу. Ай сайын арнайы есепшотқа ақша жинайтын. Бұл болашақтағы өз иемнің алғашқы қадамы дейтін. Компанияда үлкейе түсті. Арман енді тағы бір қызметкерді жұмыс қалды, бірақ бұл жолы үй жинауға емес. Сенің міндетің кек видео түсіру, деді ол. Барлық жұмысымызды сапалы түсіреміз. Әлеуметтік желіні бұрынғыдан да жақсы жүргіземіз. Жас жігіт қуанып келісті. Енді Арман камера ұстамайтын болды. Ол клиенттермен кездеседі, жоспар жасайды, қызметкерлерді оқытады. Ал видеограф барлық жұмысты кәсіби түрде түсіріп жүрді. Соның арқасында әлеуметтік желідегі парақшалары одан әрі дами түсті. Жыл соңында Арман бухгалтермен отырып, құжаттарды қарап шықты.
Биыл мемлекетке төлейтін салықтарыңыз дайын, деді бухгалтер. Арман күлімсіреп қол қойды. Бір кездері қалтасында 300 теңгесі ғана қалған ауыл баласы. Бүгін ондаған адамға жұмыс беріп отыр. Мемлекетке адал салық төлеп отыр. Кәсібін заңды түрде жүргізіп отыр. Ол терезеден Алматының түнгі шамдарына қараттырып, баяғы алғашқы күнін есіне алды. 300 теңге, хостел, аштық, елдің үйін алғаш рет жинаған сәті. Сол кезде ешкім сенбеген қарапайым еңбек оның өмірін түбегейлі өзгерткен еді. Ал Арман болса, көкжиекке қарап күлімсіреді. Өйткені ол енді тек бүгінгі күнде емес, ертеңгі күнді де жоспарлайтын үлкен армандардың иесіне айналған болатын. 2 жыл өтті. Бір кезде қалтасында 300 теңгесі ғана болып, Алматыға Арман қуып келген ауыл баласының өмірі адам танымастай өзгерді. Арман күн сайын тоқтамай еңбек етті, үйренді, қателесті, қайта тұрды, өсті. Сол еңбектің нәтижесі 2 жылдан кейін анық көрінді. Бір күні Арман нотариустан шығып келе жатты. Қолында жаңа пәтердің құжаттары. Бұл жолы жалдамалы пәтер емес, өзінің 2 бөлмелі пәтер еді. Пәтердің кілтін қолына ұстап тұрып, ұзақ үнсіз қалды. Көзіне баяғы хостел елестеді. 6 адам жатқан тар бөлме, темір кереует, 300 теңге. Сосын күлімсіреп, Аллаға шүкір, деді. Бір айдан кейін тағы бір арман орындалды. Автосалоннан су жаңа көліктің кілтін алды. Менеджер кілтті ұсынып, құтты болсын дегенде, Арман көліктің руліне отырып, бірнеше минут үнсіз отырды. Бұл көлік оған ешкім сыйлаған жоқ. Бұл адал еңбектің жемісі еді. Компаниясы да бұрынғыдай шағын ұжым емес болатын. 10 адам, 20 адам, 30 адам, кейін 50-ден асты. Әр қайсысының отбасы бар, балалары бар. Олардың барлығы осы жұмыстың арқасында табыс тауып жүрді. Арман әр жиналыста бір сөзді қайталайтын. Біз жай ғана үй жинамаймыз. Біз адамдардың сенімін жинаймыз. Ең үлкен қуанышының бірі ата-анасына байланысты болды. Бір күні ол әкесі мен анасына 2 билет әкеліп қойды. Мынау не балам, деді анасы. Екеуіңізге сыйлығым. Қайда? Шетелге демалуға. Әкесі сенбей қарап қалды. Біз өмірі шетелге шыққан емеспіз ғой. Арман күліп, ендеше бірінші рет шығатын уақыт келді. Анасының көзінен жас шықты. Ал әкесі баласының иығынан қағып, балам, біз мұндай күнді көреміз деп ойламаппыз. Бір кезде ауылда оны мазақ қылған адамдардың өзі енді телефон соға бастады. Арман, жұмыс бар ма? Баламды жұмыс қалшы. Келінім жұмыс іздеп жүр. Бір орын табыла ма? Арман ешкімге өкпе сақтамады. Баяғыда күлген адамдарға да жылы жауап берді. Әңгімелесіп келіңіздер. Егер еңбек етемін десеңіздер, жұмыс табылады. Өйткені ол өзі де бір кезде мүмкіндік іздеп жүргенін ұмытқан жоқ. Арман енді үй жинауға өзі шықпайтын болды. Оның міндеті мүлде басқа еді. Таңертең кеңсеге келеді. Филиал басшыларымен сөйлеседі. Жаңа жоспар жасайды. Қызметкерлерді оқытады. Маркетингті қарайды. Әлеуметтік желідегі контентті бекітеді. Жұмыстың сапасын тексереді. Ол енді қарапайым үй жинаушы емес. Клининг компаниясының басшысы болатын. Компанияда Қазақстан бойынша кеңейе бастады. Алдымен Алматы, кейін Астана, артынша Шымкент. 3 қалада бірдей филиал ашылды. Әр қалада өз командасы жұмыс істеді. Күн сайын ондаған үй тазаланатын. 100-деген клиент қызмет алатын. Әлеуметтік желі бұрынғыдан да күшейді. Арнайы видеографтар жұмыс істеді. SMM мамандар қосылды. Күн сайын кәсіби видеолар жарияланып тұрды. Жұмысқа дейін, жұмыстан кейін. Клиенттердің пікірлері, қызметкерлердің жұмысы, компанияның күнделікті өмірі. Сол видеолар миллиондаған қаралым жинай бастады. Бір күні танымал кәсіпкердің көмекшісі хабарласты. Сәлеметсіз бе? Үйімізді тазалау қызметі керек еді. Көп ұзамай басқада белгілі адамдар хабарласа бастады. Әншілер, кәсіпкерлер, келе жүргізушілер, спортшылар. Компанияның кәсіби жұмысы мен әлеуметтік желідегі ашық қызметінің арқасында көптеген танымал адамдар дәл осы команданы таңдайтын болды. Арман әрдайым қызметкерлеріне ескертіп отыратын. Клиент кім болса да бәріне бірдей қызмет көрсетеміз. Ешкімнің жеке өмірін жарияламаймыз. Сенім
біздің ең үлкен байлығымыз. Өзі де тоқтап қалған жоқ. Таң сайын спорт залға баратын. Жүгіруді әдетке айналдырды. Дұрыс тамақтанды. Кітап оқыды. Апта сайын кәсіпкерлердің семинарларына қатысты. Белгілі бизнесмендерден білім алды. Мотивациялық кездесулерге барып жүрді. Адам ақша тапқан күн емес, үйренуді тоқтатқан күні тоқырайды деп айтатын командасына. Бір күні кешке өз кеңсесінің терезесінен Алматының шамдарына қарап тұрды. Қабырғада компанияның картасы ілулі тұр. Алматы, Астана, Шымкент. Келесі мақсаттардың жанына жаңа қалалардың атауы жазылған. Арман баяу ғана күлімсіреді. 2 жыл бұрын өзі бөтен адамдардың үйін жалғыз жинап жүрген еді. Ал бүгін өзі жүздеген отбасыға жұмыс беріп, мыңдаған клиенттің сеніміне ие болған кәсіпкерге айналды. Бірақ оның үстелінің ең жоғарғы тартпасында әлі күнге дейін бір ескі, бүктелген 300 теңгелік банкнот сақтаулы тұрды. Ол ақша оған байлық емес, еңбектің қадірін ешқашан ұмытпау үшін керек еді. Жылдар өте берді. Арманның өмірі де күн сайын өзгеріп жатты. Бірақ ол ешқашан өзінің қайдан шыққанын ұмытпады. Бір күні компанияға жұмыс сұрап ауылдан бір жас қыз келді. Есімі Айсұлу. Қарапайым қазақ қызы. Үлкен арманы бар. Бірақ қалтада ақшасыз. Қалаға жаңадан келген. Арман қыздың жүзінен баяғы өзін көрді. Бір кезде өзі де дәл осылай Алматыға қорқып білген еді. Сұхбаттың соңында Арман күлімсіреп, «Бізде ең бастысы еңбекқорлық. Қалғанның бәрін үйретеміз» деді. Айсұлу жұмысқа қабылданды. Уақыт өте келе олар бір-бірін жақынырақ тани бастады. Арманға қыздың қарапайымдылығы ұнайтын. Ал Айсұлу Арманның ешқашан өзін өзгелерден жоғары қоймайтынын байқап жүрді. Қызметкерлердің бәрімен бірдей амандасады. Еденде жатқан қағазды өзі көтеріп алады. Жұмысшылармен бірге шай ішеді. Ешкімді бөлмейді. Бірнеше айдан кейін Арман Айсұлуға: «Сен менің өмірлік серігім болуға келісесің бе?» деді. Айсұлудың көзінен қуаныштың жасы шықты. «Келісемін». Көп ұзамай екеуі шаңырақ көтерді. Бақытты отбасы болды. Бірінен кейін бірі 3 сәби дүниеге келді. Үй іші баланың күлкісіне толды. Арман бір шешім қабылдады. «Балалардан ас тәрбиелесін. Сен жұмысқа шықпа. Балаларымыздың жанында бол». Айсұлу күлімсіреп келісті. Арада тағы бірнеше жыл өтті. Арман армандаған үлкен кең жер үйді сатып алды. Ауласы кең. Балалары ойнайтын алаңы бар. Әкесі мен анасы келген сайын: «Балам, арманың орындалыпты ғой» деп қуанып кететін. Гаражда бірнеше көлік тұрды. Бірақ Арман үшін ең қымбат нәрсе көлік те үйде емес еді. Балаларының шат күлкісі болатын. Әкесі мен анасы ауылда тұра берді. «Біз ауылды тастамаймыз» дейтін. Бірақ ай сайын Алматыға келіп, немерелерін құшақтап қайтатын. Әкесі әр келген сайын баласының кеңсесіне соғып кететін. Қызметкерлердің бәрі «Ассаламағалейкум аға» деп құрметпен қарсы алатын. Сонда әкесі үнсіз ғана күлімсіреп тұратын. Бір кезде ұялған жұмысы. Бүгінде жүздеген адамның нәпақасына айналғанын көріп, жүрегі мақтанышқа толатын. Арман бауырларында ұмытқан жоқ. Әрқайсысын өз қабілетіне қарай жұмыс қалды. Бірі қаржы бөлімін басқарды. Бірі қоймаға жауапты болды. Бірі филиалдардың жұмысын қадағалады. Арман әрдайым: «Компанияны отбасы сияқты басқару керек. Сенім болса ғана іс өседі» дейтін. Көп замай оның компаниясы Қазақстандағы ең танымал клининг компанияларының біріне айналды. Жүздеген қызметкер, мыңдаған тұрақты клиент, бірнеше қаладағы филиал, заңды жұмыс, тұрақты салық, жүздеген отбасының нәпақасы. Бірақ Арманның жұмыс үстелінде әлі күнге дейін ескі әмиян сақтаулы тұрды. Ішінде бүктелген бір ғана 300 теңгелік ақша. Кейде оны қолына алып отырып күлімсірейтін. Егер сол күні мен жұмыстан ұялсам, егер адамдардың сөзіне бола тоқтап қалсам, егер алғашқы қиындықта беріліп кетсем, бүгінгі өмірім болмас еді. Бір күні кешке аулада 3 баласы асыр салып ойнап жүрді. Айсұлу керезеден күрімдеп қарап тұр. Анасы немерелеріне бауырсақ пісіріп беріп отыр. Әкесі орындықта шай ішіп, айналасына сүйсіне көз тастады. Сосын ақырын ғана: «Балам, мен баяғыда қатты қателескен екенмін.
Адамды жұмысына қарап емес, еңбегіне қарап бағалау керек екен. Арман әкесіне қарап күлімсіреді. Екеуі үнсіз құшақтасты. Сол сәтте ешқандай сөздің қажеті жоқ еді. Өйткені өмірдің өзі бәрін дәлелдеп қойған болатын. Қарапайым ауылдың қазақша ғана сөйлейтін, қалтасында 300 теңгесі қалған 18 жастағы жігіт. Елді мейін жинаудан ұялмаған үшін, еңбектен қашпаған үшін, арманына адал болған үшін. Қазақстанға танылған кәсіпкерге айналды. Өйткені кез келген үлкен жетістік адал еңбектен басталады. Құрметті көрермен, егер бұл оқиға сізге ұнап, жүрегімізге ой салса, арнаға міндетті түрде тіркеліңіз. Бұл сияқты өмірден алынған әсерлі әрі тағылымы мол әңгімелерді жіберіп алмау үшін лайк басып, қоңыраушаны қосуды ұмытпаңыз. Пікірге міндетті түрде жазыңыз. Сіз бұл оқиғаның қай тұсынан ерекше әсер алдыңыз? Қазір қай қаладан немесе қай елден көріп жатырсыз? Жасыңыз қаншада? Барлық пікірлеріңізді оқимын. Келесі әсерлі әңгімеде аман есен жүздескенше сау болыңыздар.